Білім беру мазмұнын жаңартуда критериалды бағалауды жүзеге асыру жолдары тақырыбында 36-шы мектептің қабырғасында ұстаздардың облыстық семинары ұйымдастырылды. Бастамашылар Екібастұз қаласының білім басқармасы, қолдаушылар Назарбаев зияткерлік мектептері, дербес білім беру ұйымы жанынан құрылған педагогикалық шеберлік орталығының Павлодар қаласының филиалы. Ең маңызды мақсатымыз бірінші сынып мұғалімдерге осы жаңартылған білім беру мазмұны бойынша туындаған сұрақтарға жауап беру және әдістемелік қолдау көрсету. Және де осы бірлескен жұмыс арқылы, тәжірибе алмасу арқылы осы семинар қорытынды ретінде мұғалімдерге тәжірибелік ұсыныстар беріледі. Ұсыныстардың өзі оқу үдерісінің сапасын жақсартуға бағытталмақша, бұл жоба ағымдағы оқу жолында алғаш енгізіліп отырғандықтан семинар барысында ұстаздар өздерінің тәжірибелерімен бөлісті және соның барысында туындаған сұрақтарға жауап іздеуде. Бірінші сыныпқа беретін оқу үдерісінде осы жылдан бастап жаңартылған білім беру мазмұны бойынша біз критериалды бағалау жүйесін енгізіп жатырмыз. Сол кезде критериалды бағалау жүйесінің екі түрі бар: қалыптастырушы бағалау және жиынтық бағалау. Және де осы 1-2 90-да біз тек қана қалыптастырушы бағалау дерсін өткіздік. Енді 3 90-да бірінші рет мұғалімдер барлық пәндер бойынша жиынтық бағалау дерсін рәсімдерін өткізді. Сол туралы бүгін мәліметтермен бөлісіп және осы туындаған сұрақтарды анықтап, біз осындай тәжірибе ұсыныстары беріп жатырмыз. Бірінші сынып мұғалімі Светлана Альшанскаяның айтуынша, олар бұндай бағдарламаны көптен күткен. Егер бұрын оқушылар күнделікті оқыған тақырыптары бойынша орындаған тапсырмалар үшін бағалса, бүгінде бағалау басқаша жүреді екен. Бүгін біз оқушы тақырыпты толық түсінгеннен кейін ғана балдық жүйе бойынша бағалаймыз. Бұрынғыдан басты айырмашылығы осында. Ал тақырыпты оқып жатқан кезде оған көмекші баға қоямыз. Соның барысында тақырыптың әр бөлігін қалай игергенін қараймыз. Сөйтіп көздеген мақсатымызға жетеміз. Осылайша оның жақсы оқуына жағдай жасаймыз. Семинардың барысында педагогикалық шеберлік орталығының тренерлері Ирина Айдарханова, Бибігүл Нығметовалар білгендерін ортаға салды. Өздерінің баяндамалары арқылы бірінші сынып мұғалімдерінің практикалық жұмысын өркендетуге қатысты әдістемелік тәжірибелерімен бөлісті. Айта кетуіміз керек, семинар жұмысына ата-аналар да қатысты. Білім саласын жаңарту бағдарламасының тиімділігі өте зор. Неге десеңіз, бұл жерде бала өзін өзі еркін бағалай алады. Білім деңгейін, өзінің білім деңгейін анықтай алады. Өте тиімділігі зор деп айта аламын. Жалпы бұл Қазақстанда болып жатқан жалпы білім саласындағы бұл жаңартылу бағдарламасы нан біз отбасы ретінде хабардармыз. Және де өзім осыны отбасымен бірге қолдаймын. Болашақта баламның білім деңгейінің жоғары мақсатында болады деген сенімдемін. Және де осы бұл бағдарламаның тиімді жүйенің тиімді жері, біз күнделікті ақпараттық жүйеден, электронды күнделіктен баламыздың білім сапасын, білім деңгейінен хабардар болып отырамыз. Жаңаша білім мазмұнын енгізу елбасының 100 нақты қадам ұлт жоспарындағы 76-79-89 қадамдарын және білім мен ғылымды дамыту мемлекеттік бағдарламасын іске асыру мақсатында кезең-кезеңмен жүзеге асуда. 2020 жылға қарай 12 жылдық құрылым мен жаңартылған білім мазмұнына көшу барлық сыныптарда аяқталуы тиіс. Ол алдымен оқушыларға сапалы білім беруді мақсат қылып отырса, одан кейін оның бәсекеге қабілетті болуына мүмкіндік беруі тиіс.